Сәуір айының 21 жылдызында орын алған оқиғаларға тоқталсақ. 1925 жылы 21 сәуірде «Қазақ әйел» және «Теңдік» газеттері негізінде «Қазақстан әйелдері» қоғамдық саяси журналы шыға бастады. Дәл осы күні 1959 жылы Мұхтар Әуезовке «Абай жолы» роман эпопеясы үшін лениндік сыйлық берілді. 2000 жылы елімізде дүниежүзілік кітаптар және авторлық құқығын қорғау күніне байланысты 3000 жылдықтағы кітаптар шетелде деген атпен көрме өтті. Барлық кітаптар ұлттық кітапхананың алтын қорына сыйға берілді. 2007 жылы Петропавлдағы Мағжан Жұмабаев атындағы жаңа жастар аллеясы салынды. 2008 жылы Павлодарда балалар шығармашылығы және қамту орталығы мемлекеттік қазыналық коммуналдық кәсіпорны құрылды. Қалалық білім бөлімінің жаңа мекемесі мектептердің, аула клубтары мен балалар орталықтарының арасында өзара байланыс орнату үшін ашылған. 2010 жылы Алматыда ұлттық қор нарығының операторлары арнайы баспасөз мәслихатында құнды қағаздар нарығының кәсіпқой қатысушыларының Қазақстан қауымдастығын құрғанын жариялады. 1926 жылы сәуірдің 21-де Ұлыбритания мен Солтүстік Ирландия Біріккен Корольдігінің ханшайымы Елизавета II дүниеге келді. Ол 11-ші ғасырдан бері Британ Корольдігі тарихындағы 42-ші билеуші. Елизавета II ханшайым ретінде достастық басшысы, құрлықтағы теңіздегі және әуедегі күштердің бас қолбасшысы, Корольдік гвардияның және Корольдік инженерлік полктың полковнигі, 700-ден астам қоғамдық ұйымның президенті әрі жетекшісі болып табылады. 1945 жылы гельминтолог, паразитолог, ғалым, биология ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан ұлттық ғылым академиясының академигі, Қазақстанның еңбек сіңірген ғылым қайраткері Төлеген Раисов дүниеге келген. 1968 жылдан Семей мемлекеттік медициналық институтында ассистент, доцент, проректор, ректор, кафедра меңгерушісі қызметтерін атқарған. 2002 жылдан Семей қаласының мемлекеттік медициналық университеті ректорының кеңесшісі. Шалғай аймақтарда тұратын тұрғындардың денсаулығын ядролық сынақ полигоны радиациялық факторларының әсерін зерттеумен шұғылданады. 1953 жылы 21 сәуірде Ақындардың халықаралық түрік фестивалінің Жастардың республикалық жігер фестивалінің лауреаты Алматы облысы Кербұлақ ауданының құрметті азаматы Бақытжан Тобаяқ дүниеге келген. 1964 жылы Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы және Вена қаласындағы басқа да халықаралық ұйымдар жанындағы Қазақстан Республикасының тұрақты өкілі Қайрат Әбдірахмановта дәл осы күні дүние есігін ашқан.